саламатсыздарма. Бүгінгі дәрістің тақырыбы кластың және объектінің анықтамасы, кластың мүшелеріне үндеу, бірегей функциялар мен кластар. Дәрістің мақсаты класс, объект ұғымды қарастыру. Объектіге бағытталған программалаудың негізі класс. Класс қолданушы анықтайтын мәліметтер типі болып табылады. Объект пен класс терминдерінің бір-бірінен айырмашылығын түсіну үшін үйді мысалға алайық. Үйді алдымен тұрғызуға жет. Ол үшін жұмысшылардың, құрылыс материалдарының және техниканың ғана болуы жеткіліксіз. Алдымен сәулетші үйді жобалап, оның әрбір бөлшегінің сызбасын даярлауы қажет. Бұл мысалда сызбалар класты, ал үй сызбаларда берілген спецификациялар бойынша құрылған нақты объектіні білдіреді. Класс бұл объектілер емес, оларды құруға арналған шаблондар. Класс дегеніміз жаңа мәліметтер типіне біріккен типті мәліметтер мен функциялардың жиынтығы. Кластың жариялануы нүктелі үтір операциясымен аяқталуы тиіс. Кластың функциясын шақыру үшін объектінің атынан кейін нүкте операциясын қолдану керек. Ал көрінушілік аймағын белгілейтін екі қос нүкте операциясы функцияның қай класқа жататынын анықтайды. Объектіге бағытталған программалауда код пен мәліметтер бірге алады. Бұл жағдайда қара жәшік құрылады. Код пен мәліметтер осылайша біріккенде объект құрылады. Басқаша айтқанда, объект инкапсуляцияны қолдайды. Инкапсуляция бұл мәліметтер мен осы мәліметтерге қолданылатын кодты біріктіретін механизм. Сонымен қатар, сыртқы немесе дұрыс қолданбаудан қорғайды. Кластың құрылымынан ерекшелігі мәліметтер мен функциялар қолжетімділіктің әртүрлі деңгейінде болады. Программада жарияланған айнымалы осы кластың объектісі деп аталады. Сонымен класс дегеніміз қандай да бір айнымалылар мен функциялардан тұратын құрылым. Ал объект құрылымды жариялағанда оған бөлінетін жады аймағы. Объектілерді құру үшін қарастырылып отырған класқа жататын және объектілер өрісін толтыратын функциялар қарастырылады. Бұл функциялар конструкторлар деп аталады. Объектілерді жою кезінде қарастырылып отырған класқа жататын және жадыны босататын функциялар шақырылады. Бұл функциялар деструкторлар деп аталады. Деструкторлар тильда символынан басталады. Сонымен класс қолданушы анықтайтын мәліметтердің абстрактілі типі болып табылады. Ол мәліметтер және олармен жұмыс істеуге арналған функциялар түрінде берілген шынайы объектінің үлгісін бейнелейді. Класс мәліметтері өрістер, ал класс функциялары әдістер деп аталады. Өрістер мен әдістерді класс элементтері деп атайды. Алғашқы қарастырудағы класс сипаттамасы төменгідегідей түрде болады. Мұнда класс қызметші сөзі, одан кейін атауы беріледі. Жасырын элементтерді сипаттау үшін private спецификатор қолданылады. Қол жетімді элементтерді сипаттау үшін public спецификатор қолданылады. Және класты сипаттаудың соңы нүктелі түрмен аяқталады. Мысалдағы private және public спецификаторлары класс элементтерінің көрінуін басқарады. Private-тің
түйінді сөзінен кейін сипатталған элементтер класс ішінде ғана көрінеді. Келісім бойынша, класста қатынас құрудың осы түрі қабылданған. Класс интерфейсі паблик спецификаторынан кейін сипатталады. Кез келген спецификатордың әрекеті келесі спецификаторға дейін немесе класс соңына дейін сақталады. Бірнеше private және public секцияларын беруге болады. Олардың жазылу реттілігі маңызды емес. Класс өрістері. Бірінші, осы класс типінен басқа кез келген типті қабылдай алады. Алайда осы классқа нұсқауыш немесе сілтемелер болуы мүмкін. Екінші, const модификаторы көмегімен сипатталуы мүмкін. Мұндайда олар тек бір рет қана инициалданады. Және өзгеруі мүмкін емес. Үшінші, static модификаторының көмегімен сипатталуы мүмкін. Бірақ auto, extern және register модификаторлар арқылы жазылмайды. Осындай ережелерге бағынады. Сипаттау кезінде өрістерді инициалдауға тыйым салынған. Кластар ауқымды, яғни кез келген блоктан тыс жарияланған және жергілікті болуы мүмкін. Яғни блок ішінде, мысалы, функцияны немесе басқа кластың ішінде жарияланған. Төменде жергілікті кластың кейбір ерекшеліктері көрсетілген. Бірінші, жергілікті кластың ішінде өзі сипатталған аймағындағы типтерді, статикалық және сыртқы айнымалыларды, сыртқы функциялар мен дізбелер элементтерін қолдануға болады. Осы аймақтағы автоматты айнымалыларды қолдануға тыйым салынған. Екінші, жергілікті кластың статикалық элементтері болмайды. Үшінші, осы кластың әдістерін тек кластың ішінде сипаттауға болады. Төртінші, егер бір класс басқа класс ішіне кірістірілсе, олардың бір-бірінің элементтеріне қол жеткізе алатын ерекше мүмкіндіктері болмайды. Оларға тек ортақ ережелерге сәйкес түрде пайдаланыла алады. Қарапайым мысал қарастырайық. Класс құрылым сияқты қарастырылған, яғни кластың функциялары анықталмаған. Бұл жерде класта функция анықталмайды. Көлік деген кластың программасы. Бұл жерді мен көріп отсаңыздар, класс жолаушылар саны, бензобактағы бензин көлемі, 1 километрге жұмсалған бензин, осында үш өрістен тұратын мәліметтері бар. Енді көлік классының объектісін құрамыз, minivan деген. Және осы minivan өрістеріне, объектінің өрістеріне мәнді меншіктейміз. Жүргінші саны 7 болады. Бензин көлемі 16, жұмсалғаны 21. Сол кезде осы көлемін 16-ны жұмсалыну 21-ге көбейтіп, бізделінде шаманы табамыз. Сонда осы программаның нәтижесі мына түрде болады. Яғни 336 километр қашықтыққа 7 адамды алып жүруге болады деген шығады. Фургон 7 адамды алып жүреді. Енді осы мысалды range, rank функциясын қолданып қарастырайық. Кластың бірнеше объектілері үшін функцияларды қолданған жөн. Басқа программалау тілдерінде функциялар ішкі программалар деп аталады. Біздерде range функциясы анықталған класта тілдерінің мәндері 2, 14, 12. Және біздерде rank 1 ол minivan-ге қатысты rank функциясын қолданғандағы нәтижені береді. Ранг 2 спорткарға қатысты,
ранг функциясын қолданғандағы нәтижені береді. Осы программаның нәтижесі мұна түрде болады. Яғни фургон 336 км шықтыққа 7 адамды алып жүрелады, ал спорттық автомобиль 168 км шықтыққа 2 адамды алып жүрелады. Jet және put функциялары анықталған классты қарастырайық. Мысалы, екі өлшемді вектор классын анықтау үшін struct түйінді сөзін қолданамыз. Объектіні құратын мәліметтер үшін енгізу шығару функциялары анықталған. Вектордың координатларын береміз. X және Y деген екі координатымен анықталады вектордың координаттары және өзі struct деген қызметшісі арқылы құрылым түрінде беріледі. Және jet вектордың координаттарын экранға шығаратын функция анықталған. Put вектордың координаттарын пернеге тақтаны енгізетін функция анықталған. Осы жерде векторды анықтаймыз. V және W екі объект бар. Осы вектор класс арқылы анықталатын. Және W-дің өзі екі элементтен тұрады. 0-ші және 1-ші элементі бар. Енді осыған сәйкес координатларын енгіземіз. Және соның нәтижелерін экранға шығарамыз. Программаның нәтижесі мына түрде болады. Сонымен 1-ші 4-та 5, 2-ші 7-та 8, 3-ші 9-та 6 деген координатларды енгізіп тұрмыз. Сонымен 4-та 5 деген 1-ші енгізгеніміз V векторының координатысы, қалған екеуі жаңағы W-дің 2000 қабылдайтын координатлары. Кластың элементін бірлесе пайдалану үшін осы элементті статик ретінде, яғни статикалық ретінде жариялау қажет. C++ тілі кластың біріне бірнеше элементтерін бірлесе пайдаланатын типті объектілердің бар болуына мүмкіндік береді. Егер программа бірлесе пайдаланатын элементке мәнді меншіктейтін болса, онда осы кластың барлық объектілері бірден осы жаңа мәнге ие болуы мүмкін болады. Берілген кластың бірлесе пайдаланатын элементін құру үшін класс элементінің атауын статик түйінді сөзімен алдын алуға болады. Программа класс элементін статик ретінде жариялаған соң, ол осы кластың бірлесе пайдаланатын элементіне сәйкес сыртқа айнымалыны жариялауы тиіс. Программалар берілген кластың қандай да бір объектілерін жарияламай тұрып ақ, класс әдісі шақырылатындай етіп, статик түйін сөзін пайдалана алады. Әдетте айқын бір кластың объектілері құрылғанда, әрбір объект өзінің жеке берілгендер элементтерінің жиынтығын алады. Алайда бір ғана кластың объектілері берілгендердің бірнеше немесе бірнеше элементтерін бірлесе пайдалану қажет жағдайлар кездесуі мүмкін. Мұндай жағдайларда берілгендердің элементтері жалпы немесе жеке жарияланады. Сосын төменде көрсетілгендей статик түйінді сөзімен тип алдын ала беріледі. Кластың жариялануынан кейін элемент на көрсетіліп тұрғандай кластан тыс сыртқа айнымал ретінде жарияланады. Келесі программа кластың барлық объектілері үшін ортақ болатын bageCount элементін бірлесе пайдаланатын bookSeries классын анықтайды. Егер программа бұл элементтің мәнін өзгертсе, өзгеріс бірден кластың барлық объектілеріне көрсетіледі. Мына жерде bookSeries классы анықталады. Бірнеше өрістері бар. Мына жерде
көріп отырғанымыздай функциялары бар. Сонымен біздер book series функциясын анықтаймыз мына жерде. Көрінушілік аймағын беру арқылы, show book арқылы біз оны қазір шығаруымыз керек. Экранға шығару үшін қолданылады мына жерде show book. Және біздер әрбір өрістерге қандай мәндерді береміз. Жаңағы соны көрсетіп отырмыз мына жерде. Сонымен 512 мәнін қабылдаған кезде қазір бізде жаңағы өзгеріс болуы керек нәтижесінде. Сонымен нәтижесінде мына жерде қарап отырсаңыздар, page 256 енді ол 512 мәнін қабылдаған кезде сәйкесінше барлық айнымалылар үшін де бұл өзгеріс болады. Static int ретінде page count жариялайды. Класс айқындалысымен программа page count элементін сыртқы айнымалы ретінде жариялайды. Программа page count элементін өзгерткенде өзгеріс бірден book series классының барлық объектілерінде көрінеді. Егер объектілер класс элементін статик ретінде жариялау кезінде болмағанда, public static атрибуттар мен элементтерді пайдалансақ, онда бұл элементті берілген кластың барлық объектілері бірлесе пайдаланады. Алайда программа объектіні құрмай тұрып, оған элементті қолдану жағдайлары кездесуі мүмкін. Элементті пайдалану үшін программа оны public және static ретінде жариялауы тиіс. Мысалға мына программаны қарайтын болсақ, объектілер бұл класта болмаса да PageCount элементін BookSeries класынан пайдаланады. Мына жерде міне біз көрінушілік аймағын анықтап отырмыз. Сонымен BookSeries деген класымыз берілген. Ағымдағы мән. PageCount кетен, PageCount бізде 256. Енді осы программаның нәтижесін қарайтын болсақ, ағымдағы мән, сонымен PageCount ол 256-ға теңдеп көрсетіліп тұр. Бұл жағдайда класс PageCount классының элементін public ретінде анықтайтындықтан программа BookSeries классының объектілері болмаса да осы элементке назар аударуы мүмкін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.